Қазақстанда бір баласы бар отбасыларға да жәрдемақы берілуі мүмкін. Еңбек министрі ол үшін 15 есе көп қаражат қажет деп отыр. Ал елімізде ондай отбасылар саны 2,5 миллион екен. Сонда оларға қандай категория бойынша жәрдемақы тағайындалады? Бұрынғыдай үйдегі тауықтар тағы да есепке алынып кетпей ме? Үкіметтің бұл бастамасын Арай Сүгірбай мұқият зерттеді. Күні кеше ғана Сенаттың жиынында жалақыны көтеру керек деген еңбек министрі бүгін мәжілісте дәл осы мәселені көтерді. Президент бастаманы құптап, үкіметке осыған қатысты шара қабылдауды жүктепті. Егер бәрі сәтімен болса, осы жылдың шілде айында ең төменгі жалақы мөлшері артады деп күтілуде. Осылайша 2023 жылға қарай еліміздегі орташа еңбекақы 224 000, ал ең төменгісі 70 000 теңге болады деді министр. Қазір өздеріңіз білесіздер, біздегі ең жалақы мөлшері 42 000 теңгені құрайды. Көрші мемлекеттермен салыстырғанда бұл өте аз. Төмен жалақы алу жағынан бізден кейін тек Қырғызстан тұр. Президент поддержал, и сегодня правительством дано поручение на Министерство национальной экономики и Минтруда сегодня просчитываем различные варианты по этапному повышению минимальной зарплаты. Правительство согласуем, мы об этом информируем. Жалақыдан бөлек жәрдемақы сомасы да артпақ, тек бала саны 7-ден асатын отбасылар үшін ғана. Министрдің жобалауы бойынша 7 балаға 74 000 теңге, 8-іне 85 000, 9-ына 96 000, 15 бүлдіршіні бар отбасыға 160 000 теңге белгіленген. Ал елімізде осы кәмелетке толмаған 15 баланы тәрбиелеп отырғандар бір ғана отбасы бар. Олар сол өңірдің тұрғындары. Парламент өздері бастама жасап мәжіліс заң жобасын әзірледі. Оны қазір үкіметке жіберіп, үкімет біз бәріміз келісіп, осы бір-екі күнде ол қайтып парламентке кіреді. Сосын өзінің тәртібі бар, мен өзімді шығарамын. Министр 1-2-3 баласы бар отбасыларда жарылқасақ деп отыр. Елімізде ондай жанұя саны 2 миллионнан асады. Соның ішінде жағдайы төмен 190 000 отбасы бар. Оларға жалақы тағайындау үшін 15 есе артық қаражат қажет. Сондықтан бұл мәселе әлі де егжей-тегжейлі талқылауды қажет етеді. Ал биліктегілердің сүзгісінен өткен атаулы әлеуметтік көмекке өзгеріс енгізілгендіктен кейбір отбасы бұдан құр қалуы мүмкін. Сондықтан жергілікті органдарға тапсырма берілген, сондай түсіп қалған отбасыларға жергілікті жерден демеушілердің көмегімен көмектесу, қолдау. Ең үлкен мәселе әрине оларды жұмыспенен қамтамасыз ету. Жомарттық танытқан биліктен 75 000 отбасы еңбекақысын жасырып, былтыр атаулы көмек алыпты. Бірақ қуаныштары ұзаққа бармады. Істері әшкере болып, ақыр аяғы 500 миллион теңгені мемлекетке қайтарды. Осындай боларын білген соң ба, үкімет аз қамтылған отбасыларға әлеуметтік пакетті ақшалай бермейміз деп отыр. Әлемдік тәжірибені ескере келе, қажетті азық-түлік пен заттардың тізімін түзген. Келер айдан бастап, бірден 6 жасқа дейін баласы бар отбасыларға беріледі. Арай Сүгірбай, Абылайхан Бегайдаров, Атамекен, Бизнес арнасы.